Қазір Қазақстанда бір мошенниктердің схемасы пайда болды. Сол туралы мен қазір айтатын боламын. Бұлар қалай жұмыс жасайды? Бірінші, YouTube'қа егер кіретін болсаңыз, күнде көп осындай жарнамалар шығып кетті. Бұл жерде айтылған, егер сіз мошенник брокерге тап болатын болсаңыз, біз сізге сондай бір ақшаны қайтаруға көмектесеміз дейді. Бірақ оның бұған мүлде қатысы жоқ. Фонда қандай да бір видео кетіп жатыр, оның вообще қатысы жоқ. Мынандай телеканал бар жоғында ешкім білмейді. Интернетте басқа біреудің видеосын алып қоя салған. Ал фонда сөйлеп тұрған дыбыс бұл роботизирован. Яғни бұл адамның дауысы емес. Егер сайтына өтетін болсақ, бізде міне осындай сайт ашылады. Бұл жерде көріп тұрғанымызда юридические услуги в Казахстане деп жазылған. Мына жерде Арманжан Байтасовтың суреті тұр. Бұл организацияға мүлде қатысы жоқ. Бұл кісі Forbes Қазақстанның басшысы, қателеспесем. Бұл мошенниктер тарапынан қойылған, жасалып отырған осындай схема. Егер біз мына сайттың қашан жасалғанын көретін болсақ, міне 2023 жылдың 1 айының 16-сы сағат 14:51-де 5 секунд өткенде тіркелген. Бүгін ноябрь айының 21-і, яғни бұның ашылғанына бір ғана апта болған. Ал мынаған ұқсайтын жарнаманың жалпы YouTube'тан шығып жүргеніне өте көп уақыт болды. Және кейбір жағдайда мынадай адамдардың орнына басқа бір танымал адамдардың дауысы және видеосы пайдаланылады. Мысалға, Марғұлан Сейсенбай. Бұл алаяқтар арнайы жасанды интеллект немесе қазіргі кезде сол сияқты технологиялар бар. Кез келген адамның дауысын көшіріп алып, оған арнайы технология арқылы кез келген сөзді айттыруға болады. Соның дауысы арқылы. Оны сіз ажырата алмауыңыз мүмкін. Ондай технология қазір бар. Deepface дегенде технология бар. Мынаның орнына мысалы танымал адамның бір түрін қойып көруі мүмкін. Оның видеосын интернетте немесе фотосы бойынша оны істей салуға болады. Енді бұлар қалай жұмыс жасауы мүмкін? Мына жерде осындай сайттар бар. Бесплатный консультация деген мына жерге аты жөніңді жаз деп тұр. Мен бір тіпті бұларға контактный данныйларды жібергем. Конечно, мен өзімдікін жазатындай бір қатты ақымақ емеспін. Маған өзімнің атын, біреудің атын жаздым да, мына жерге бір полиция бөлімшесінің номерін для прикола жазып жібердім. Мен ол әрі қарай не болғанын білмеймін. Енді мына жерде осыны толтырасыз, әрі қарай қалай болуы мүмкін? Бұлар бірнеше вариант бар. Сізді қалай алдауы мүмкін? Звондап айтуы мүмкін. Осындай біз компания сізде кеткен ақшаңызды қайтарып бере аламыз. Мысалға $2000. Бірақ ол үшін арнайы жарна төлеу керек. Мысалға там $50. Әрі қарай біз сізге 2 күннің ішінде шотыңызға қайтарып береміз деген секілді. Бірақ сол ақшаны алғаннан кейін бұлар әрине сізге хабарласпайды және сізде оны таба алмайсыз. Мына жерде телефон номер тұрғанымен не факт бұлардың Қазақстанда отырғаны, және мына жерде домендік ақпараттар бар. Міне қай жерде тіркелгендігі көрсетілген, хостингер деген бір сервисте тіркелген, және бұндайды жасап отыратындар көп жағдайда бұл шетелде отырады. Доменге қатысты әртүрлі ақпараттар мына жерде скрит етілген, және телефон номерде біреудің атына ашылған немесе онлайн арқылы сатып алынған болуы мүмкін. Сондықтан осындай схемаларды көрсеңіздер, бірден мына жарнамаға жалып жіберетін функция болса, жалып жіберсеңіздер болады. Міне репорт ат, әрі қарай осылай жіберуге болады, немесе блокировать етіп. Инвестиция жасауға арналған қазақстандық сенімді компаниялардың бірі. Төмендегі сілтемені басып, қосымшасын жүктеп алып, инвестиция жасауды бастаңыз. Сілтеме төменде.